Ауыл әкімдерінің тікелей сайлауы саяси жаңғырудың жаңа кезеңінің айғағы. Мемлекет басшысы айтқандай, халық мүддесі үшін барлық қажетті өзгерістерді жүзеге асыру керек. На сегодняшний день у нас 48. Қазіргі таңда 48 мобильді бақылаушы жұмыс істеп тұр, оның ішінде 19 үйлестіруші, жалпы 218 сайлау учаскесі бар. Онда 426 санитарлық бақылаушы жұмыс істейді. Олар таңғылықты қызмет атқаруда. Сайлаушылар саны сағат сайын өсіп отыр. Бұл халықтың ауыл әкімдерін сайлауға деген адал көзқарасын көрсетеді. Статистикаға сәйкес осы сағатта ақмолалықтардың 59% дауыс беріп үлгерді.